Давайте мына жерге отурып алып, кимдики дурус, кимдики бурус деп айта бермейк, жинатты жамандай бермеңиздер, жарай ма? Мен бир үйдүн бир жалгыз сыйгына аласым. Сол себептен менде ситуация өтө башкача, мен артымда бир инилерим, иним болгондо мүмкүн баары башкача болор мени. Сол себептен айтамыз өмүр го. Енді мен өзім біраз апарып тастағанда ешқандай апарып тастаған жоқпын. Енді айтатын нәрсемді айттым. Өйткені мен де етпен сүйектен жаралған адаммын. Вроде әкемін. Бірақ әлі бойдақпын почему-то, не знаю. Жүрем де солай өмірде дейді. Болды, болды, болды. Ұрсасыздар сіздер, маған білемін. Қатты ұрсасыздар. Ұрсай бермеңіздер. Әрине. Жоқ. Мінезің бір түрлі ғой сенің дейді. Қайтем енді осындай баламын. Но бірақ жаман бала емеспін, соны точно білемін. Бала бір жасқа келмейінше заң түрде ажырастырмайды екен. Ондай да заңдар десіп отырмыз қазір. Осы жүрсі жой ешкімді, біраз прогулка жасап. Жер болып кетті ғой что-то. Көптеген сұрақтарыңыз болса, директке жазсаңыздар да болады, мүмкіндігінше, қолымнан келгенше. Барлығына демеймін енді, бірақ маңызды деген сұрақтарға жауап берейін. Иә, достар. Біздің қазақтар өзі сондай ақыл айтудан кәдімгідей грант оқығанбыз ғой бәріміз. Докторантура, кәдімгі магистратура бітіріп тастағанбыз ғой бәріміз ақыл айтудан.